Мемлекет басшысы бүгін кеңейтілген үкімет отырысын өткізу қажеттігін айтты. Ақордада елдің әлеуметтік-экономикалық дамуының өзекті мәселелері қамтылған кеңес өтті. Оған премьер-министр Кәрім Мәсімов, президент әкімшілігінің басшысы Нұрлан Нығматулин және президенттің көмекшісі Ербол Орынбаев қатысты. Кеңеске қатысушылар өткен 7 айдағы елдің әлеуметтік-экономикалық даму қорытындыларын Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына кіруін қамтамасыз ететін кешенді шаралардың жүзеге асу барысын, сондай-ақ алдағы кезеңге арналған басым міндеттерді қарады. Сонымен қатар бұл отырыста Украинадағы ішкі саяси ахуал және сонымен байланысты халықаралық оқиғалардың отандық экономиканың дамуына ықпалы да талқыланды. Мәселе мынау Қазақстанның экономиканың жағдайын қарайық. Бірінші жалпы жылдық 7 айдың қорытындысы белгілі. Жылдың аяғына дейін қандай жұмыстар істеуіміз керек, қандай шаралар өткізуіміз керек, болашақтағы болатын кеңейтілген үкіметтің отырысында қандай мәселелер талқылап, қандай мәселелерді шешетін боламыз, осы жөнінде әңгіме. Екінші мәселе мынау Ресей мен Батыстың арасындағы болып жатқан жағдай, Қазақстанның позициясы осы арада қалай болатынын қарауымыз керек.